жиендер, жиен шалдар осында болып жатыр. Керім мен Шарипбектің айтыр арқасында деп айтуға болады, ғылыми жүзінде, конечно. Сосын енді мынауында бір көрген біліс, екі көрген таныс дейді қазақта. Бағанада айтып кеттім, мен өте қуаныштымын осындай бүгін осы Шарип менен Керімнің дастарханының үстінде осы мынадай мінекей жас жігіттерменен, жас мына қарындас келіндерменен танысып дидарлас болғаныма өте мен қуаныштымын и өзім бақыттымын деп санаймын. Өйткені енді бағана мен айтып кеттім, қазақта мақал бар десіп едім, тағы айтып қайталап айтсам артықшылық болмайды. Бұл қазақта досың мың болса аз дейді, ал дұшпаның дейді біреу болса көп дейді. Сол үшін барлығына мен өзімнің рахметімді айта отырып, Шарипке мысалы келуге, сосын сіздермен танысқандығыма мен қуаныштымын деп білдіре отырып, енді мен аза болса тағы бір ән айтамын. Жат болмағы осындай дәме туған емес, сыйласқан туыс дегендей, Керім менен Шарипті бір туған туысымдай көрем өзім. Сіздерді мынандай қуанышты күндеріңізге ортақ болып келіп отырғанымды мен өзім де бір сондай жақсы отырған отырыс болып отырасыз қазір. Енді өмірдің ең жақсылық кезеңдері, мезгілдері, жақсы гүлдері, мына осы балапандар сияқты осы үйде көбейе берсін, көркейе берсін, жайнай берсін. Мен деңге аңыл өтерімдей білдірдім, білдіртпей өсерлікпен жүріп едім.
жүрді күдей қашқаны қолымнан. Шолпандай таңалы тыңтау жалғызы туған. Жылы су қолда құман қарды ұрамал. Жібекпен қылғар өстерін ұрамай. Беу-беу қоғырдас. Құсны ғырда сыраушан жүзің тағу көрекендеу. Сәулім оғау қауи сабырым қалмасын. Аяхаңдау ырғаған сылдырлап шашпаға көнген алтыны сырған. Шай жүріп шаттағамасын әсерлеп әсемсің жүріп аттай мойнын бұғырдай. Беу-беу қоғырдас. Қосны ғырда сыраушан жүзін тағы көрген. Сәулім Thank you.